Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін апплиаттер тақырыбын әлі де жалғастырамыз. Жоспар бойынша қарастырылатын сұрақтар: Java апплиаттер әзірлеу, NetBeans апплиат құру, HTML бетін құру. Кіріспе бөлімі. Браузермен жұмыс істейтін Java қосымшалары апплиаттер деп аталады. Кез келген апплиат Java дерексіз классының мұрагері болып табылады. Мысалы қарастыратын болсақ, ол былайша, оплат былайша сипатталады. Public, класс, my applet, extended applet. Интернет пен стаплетті құру үшін келесі әрекеттерді орындау керек. File, new project мәзірін таңдау. Әрі қарай, Java, категориядан Java-ны таңдап, project-тан Java class library таңдап, next батырмасын басу қажет. Келесі ашылған сұхбаттық терезеде жобаның атын енгізіп, финиш батырмасын басу. Тек қана бұл жерде жобаның атын енгіземіз, ал қалған каталогтар өз орнында үнсіз жағдайда қалуы қажет. Әрі қарай осы әрекеттердің нәтижесінде аталған атаумен бос жоба пайда болады. Әрі қарай жаңа класс құру керек. Ол үшін жоба ағашының source page, default page аймағының оң жақ батырмасын нұқып пайда болған мәзірі new Java класс тармағын таңдау қажет. Java-да апплиатты құру үшін келесідей біздер код жазуымыз қажет. Яғни бұл апплиат барлық Java апплиат және AWT иерархиялық пакеттерін импорттайтын екі жолдан басталуы қажет міндетті түрде. Әрі қарай біздің мысалда paint әдісі бар. Бұл әдісі шақырған кезде оған график сынып объектісіне сілтеме бар аргумент беріледі. Соңғысы біздің апплиатымызды салу үшін қолданылады. График түріндегі осы объектімен шақырылған drawString әдісімен әдісінің көмегімен экран позициясында 70-70 координатысында with is good жолы көрсетіледі. Әр қарай енді HTML бетін жасау үшін біздер source page, default page жоба ағашының оң жақ батырмасын басып, пайда болған әзірден new auth элементін таңдаймыз. Мына суретте көріп тұрғандай, яғни Auth HTML файл пунктін таңдап, next батырмасын басу қажетпіз. Яғни көрсетілген файлдардың яндексін атап, finish батырмасын басуымыз керек. Енді барлық жаңағыда аталған әрекеттерді орындап болғаннан кейін HTML беттегі кодты мына түрде жазуымыз қажет. Яғни бұны веб технологиясы пәнінен бізге таныс болар. Яғни мұндағы бұл мысалдағы тектер, яғни тектер деп аталынады командалар. Осы HTML беттегі жазылған код арқылы біздер апплиатты браузер терезесінен көре аламыз. Енді апплиатты жөндеу бойынша әрекеттер тізбегі келесідей болады. Жобаны компиляциялау, бірақ орындауға жібермеу керек. Одан әрмен қарай каталогқа өту, жобаның аты build classes-ке өтеміз. Оның ішінен index.html файлын іске қосамыз. Сол кезде бізде яғни нәтижесі мынадай көріп тұрады. Яғни браузер терезесінде біз biz is good деген апплиаттың шыққанын көре аламыз. Java-ның қосымшалары мен апплиаттердің арасында қағидашылық айырмашылығы бар. Қосымша қолданушының компьютерінен тікелей іске қосылады және кез келген басқа программалардың бірдей компьютерлерінің барлық ресурстарына қатынай алады. Ал апплиат үш W-ден басқа серверден жүктеледі. Сонымен бірге үш W-дің өз идеологиясына сай жалпы жағдайда апплиат жүктелінген сайтты сенімді деп санауға болмайды. Ал апплиаттың өзінің үш W-ге кез келген серверге мәліметтерді жіберу мүмкіндігі бар. Барлық апплиатты жасаушының алгоритміне байланысты, сондықтан қолданушының компьютерінен
құнды құпия ақпаратты жоғалтудың немесе қастандық амалдарды жасаудың тәуекелдігін аулақ болу үшін аплеттерден қосымшаларда бар көптеген мүмкіндіктер алынып тасталынды. Аплетте жұмыста қолдау әдеттегі аплеттердің Java Applet пакетінде орналасқан кластардың стандарттық кітапханасын, сонымен бірге Swing компоненттері және немесе SunJS кітапханасын қолданатын аплеттердің Java Swing, Java Applet класымен орындалады. Әрмен қарай форумге өтіп, мына слайдта көрсетілген бақылау сұрақтарына жауап берсеңіздер болады. Бақылау сұрақтары келесідей: Java Applet-ті жергілікті компьютердегі файлдармен жұмыс істей ала ма? Java Applet-ті браузердің көмегінсіз орындалуы мүмкін бе? Java WebStart технологиясының қандай ерекшеліктері бар? Назарларыңызға рахмет.